Карантин кезінде ең көп сатылған тауарлардың көшін шаш қыю машинасы бастап тұр. Сәуір айында қазақстандықтар тарапынан аталмыш тауарға сұраныс арта түскен. Тұрмыстық техника сатып алушылардың өздері бұрын соңды мұндайды көрмегендерін айтады. Төтенше жағдай кезінде көп сатылған өзге де тауарлар жайында Алмас Амангелді айтып береді. Қарасаңыз да, бізде витриналарда пустой. Осы уақыттарда бізде ондай болмаған. Каждый ряд әрі қатар, екі қатардан тауар толып тұрады. Қазір көрсеңіз де, уже орын өте көп. Сатушылар әдетте дүкен сөресінде ұзақ уақыт жататын шашалатын құралдардың орнын толтырып үлгермей жатыр. Үш қатар тұрған тауардың санаулы ғана саны қалған. Дегенмен жабдықтың жаңа партиясы қоймадан келе жатыр. Дүкен қызметкерлері негізінен шаштараздарғаны сатып алатын тауарға сұранысың күрт артуын сұлулық салондары жабық болғанымен түсіндіреді. Мысалға, егер де обычный күндері, әр күнделікте бізде машинкалар күніне, например, 3-4 дана өтсе, карантин кезінде машинкалар бізде күніне 10-15-ке дейін кететін болды саны. Өте көп сұранысқа болды бізде. Шашалатын құралға қызығушылық сәуір айының ортасынан басталса, карантин жарияланған бетте ноутбук пен веб-камераға сұраныс артыпты. Бұл қашықтан оқу мен жұмысқа байланысты. Одан кейін үйде зеріккен тұрғындар планшет пен ойын приставкаларын көптеп сатып алған. Ал қазір күн жылынғаннан электр гриль, тоңазытқыш пен өзге де климаттық техниканы іздеп келушілер көп. Былай қарап тұрсаң, если это адамдарда ақша жоқ деп айта алмаймын. Бірақ цены не знаю, мен жаңа кірдім, міне осы бірінші рет кіріп тұрмын. Білмеймін бағасы қандай екенін, әлі білмеймін. Тұрмыстық техника сатушылар карантин кезінде онлайн сауда бірнеше есе артқанын айтады. Тіпті қашықтан сатып алушылардың тапсырысын орындау үшін интернет сауда бөліміндегі жұмыскерлер санын арттыруға тура келген. Қазақстанда пандемиядан кейін онлайн саудаға қатысты көпшіліктің көзқарасы өзгергенін байқапты. Все время говорили, чтобы было развитие онлайна. Карантиннің тиімді тұсы да бар. Осыған дейін онлайн сауданы дамыту туралы жиі айтылатын. Төтенше жағдай тұрғындарды қашықтан сауда жасап үйренуге мәжбүрледі. Тіпті ешқашан онлайн өтінім беріп көрмеген ересек адамдардың өздері меңгере бастады. Карантин аяқталғаннан кейін де үйде отырып сауда жасайтын тұрғындардың саны едәуір артатынын болжауға болады. Тағы бір жағымды жаңалық, сатып алушылардың жинаған бонустары әзірге жойылмайды. Көпшілігі карантинге байланысты жараталмаған болатын. Алайда техника дүкендері төтенше жағдайға байланысты бонустарды пайдалану мерзімін ұзартқандарын жариялады. Алмас Амангелді, Айбол Садуов, Атамекен бизнес арнасы.